Сәлем, достар! Бүгін біз Ютубтағы ең танымал екі қазақ ютуберді салыстырамыз. Олар Али KZ және Досымжан. Екеуі де елге танымал, екеуі де көп көрермен жинаған. Бірақ сұрақ: екеуінің ішінде кім мықты? Бүгін біз соны анықтаймыз. Бізде барлығы алты бөлім болады. Әр бөлімде тек бір ұпай беріледі. Сонда кім көп ұпай жинаса, сол жеңімпаз. Достар, егер сізге Али KZ, Досымжан ұнаса, арнаға жазылып, лайк басып, коммент қалдыр. Біз онда бастаймыз. Султанус, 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 Арнаға жазыл, лайк бас. Султанус, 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 ютубер красавчик. Ютубтағы ең басты көрсеткіш жазылушылар саны ғой. Қараңыздар, Али KZ арнасында қазір 3 миллион жазылушы бар. Ал Досымжанда 417 мың және екінші каналында миллионнан астам. Екеуі де үлкен көрсеткіш, бірақ айырмашылық айқын. Али KZ Ютубта көптен келе жатқан тәжірибелі блогер. Көп адам оны бала кезден көреді. Сондықтан бұл ұпайды сөзсіз Али KZ алады. Ютубта белсенді болу өте маңызды. Кім жиі видео салса, сол тез өседі. Али KZ арнасында 1400-ден астам видео бар. Ол әрқашан жаңа видео шығарып отырады. Ал Досымжан арнасында 105 видео бар. Иә, аздау, бірақ ол әр видеосын сапалы етіп түсіреді. Дегенмен белсенділік жағынан ұпайды тағы да Али KZ иеленеді. Али KZ-те екі ұпай. Контент және көңіл күй. Али KZ ойын ойнап, көңілді атмосфера жасайтын блогер. Оның видеолары әрқашан позитивке толы. Көріп отырсаң, көңілің көтеріліп кетеді. Ал Досымжан болса, реакция, челлендж және түрлі қызықты видео жасайды. Ол шетелдік видеоларға қазақша реакция жасап, біздің елде жаңа формат алып келді. Екеуі де ерекше, бірақ жаңалық пен идея жағынан бұл ұпайды Досымжан алады. Досымжанға бір ұпай. Монтаж және сапа. Али KZ монтажының шебері. Әр видеосы сапалы, эффект пен дыбыс тамаша. Видеоның ұзақтығы 40 минут болса да, көрермен зерікпей көреді. Досымжан да жақсы монтаж жасайды, бірақ ол әлі тәжірибе жинап жүрген жас контент-мейкер. Монтаж жағынан бұл ұпай тағы да Али KZ-ке беріледі. Али KZ үш ұпай, Досымжанда бір ұпай. Танымалдық және әсер. Али KZ Қазақстанда ғана емес, Орта Азиядағы ең танымал ойын арналарының бірі. Оның фанаттары көп. Тіпті кішкентай балалар оның стилін қайталап ойнайды. Досымжан болса, кейінгі жылдар тез көтерілді. Ол қазақ ютубының жаңа буыны, көрермендері белсенді, комменттері өте жылы. Бірақ әсер мен танымалдық тұрғысынан ұпай тағы да Али KZ-ке барады. Идея мен креатив. Ютубта ерекше болу өте маңызды. Али KZ ойын арқылы күлкі сыйлайды, бірақ оның форматы тұрақты, көп өзгермейді. Досымжан болса, әр видеода жаңа ой салады. Мысалы, Мистер Бистке реакция, қызық тәжірибелер, ойын мен комедияны араластырып көрсетеді. Ол ізденеді, жаңа бағыттар іздейді. Сондықтан бұл ұпайды Досымжан иеленеді. Али KZ-те төрт ұпай, Досымжанда екі ұпай. Сонымен, жеңімпаз Али KZ. Ол ең белсенді, ең танымал және ең көп жазылушы жинаған қазақ ютуберлерінің бірі. Бірақ Досымжан да мықты. Ол креативті, жаңа идея әкеліп, Ютубта өз жолын салып келе жатыр. Болашақта ол да миллион жазылушыға жетеді деп сенеміз. Енді сенен сұрақ, досым: сен кімнің фанатысың? Али KZ-тің бе, әлде Досымжанның ба? Комментке жазып кет. Видеоны лайк бас, арнаға жазыл. Келесі шығарылымда тағы да Ютуб жарыс болады. Тағы кімді жарыстырайық? Көріскенше, достар.